Қазақшылар қуанып жерейін ба? Я деп айтса қуанып жерейін ба? Жоқ, қатты айтыңдар. Қуанып жерейін ба? Шымылдық жабылсын. Я, үміткердің таңдауы тағы да бір ерекше жанға түсті. Үміткердің таңдауы не Мадина? Немесе жақсы, Регина өзін көрсетіп жатыр ғой, Регина. Регина немесе Мадина? Мадина дегендер қол көтерсін. Регина немесе Мадина? Регина дегендер қол көтерсек, ұпай саны теңдей болып тұр. Екеуі де мұқтаж жандардың бірі. Ал үміткердің таңдауы? Регина. Ой, Регина, қатты қуандыңыз ау. Ой, мамочки, я аж поперхнулась. Я бір жарым ай болды ғой, ешкім келген жоқ. Соған қуанып кеттім қатты. Шүкір әйтеуір келді. Көрдіңіз ба, кеше жыладыңыз, бүгін қуандыңыз. Өмір ғой бұл. Регина, талаптарыңызды бір еске түсіріп кетейік, өйткені сіз енді Нұрсұлтан деп кеттік, одан Сержан болды, одан кейін нақты бір талапты есімізге сақтай алмадық. Аха, 30-дан жоғары, жасы 30-дан жоғары болсын, 40-қа дейін примерно. Бойы ұзын деп ондай прям қатты нетпеймін, ондайға қарамаймын. Тұрақты жұмысы бар, аяғына нықтырған, нақпа. Нықтырған, иә. И асырай алатыны, сіз айтқандай, бала шағамызды, мені, так что, вот. Жақсы, онда үміткерді міндетті түрде қарсы аламыз. Әрине, жарнамадан кейін. Көрермен жарнамадан оралдық және де бізде шымылдық жабылды. Қатысушылар өте қатты қуанды. Соның ішінде өте қатты қуанып дәл бүгін жұлдызы жамып тұрған Регина. Алғашқы үміткерің, иә? Алғашқы үміткеріңіз ғой? Иә, алғашқы. Алғашқы және соңғы болсын деп тілейміз. Үміткерді қарсы аламыз, дайынсыздар ғой. Келіңіз, қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Уағалейкум ассалам. Есіміңіз? Мен есім Асқар. Асқар. Қай жердің тумасысыз? Алматы қаласынанмын. Осы Алматы қаласына туылғансыз, иә? Жасыңыз? Жасым 36-да. 36-да. Жас көрінесіз бірақ. Неге Регина? Регина қай бір қырларымен сіздің көңіліңізге жақты, көзіңізге ыстық көрінді? ТВ-дан көргем. Қақтан көрінбейді? Қосылайық бағдарламасынан. Сырт келбетімен ба? Иә, сырттан келбетін көргем, сол осы жақынырақ танысайын деп едім. Әрине, жақынырақ таныстыруға бізде рұқсат бар. Регина? Саламатсыз, есіміңізді еще раз айтыңыз. Асқар. Асқар. Асқар? Асқар, очень приятно. 36-та. Сіз бойыңыз қанша? Бойым 181 сантиметр. О, классно. Тұрмыста болғансыз ба? Жоқ, үйленгенсіз бе деп сұрақ қояды. Ер жігітке үйленгенсіз. Үйлендім ғой. Үйленгенсіз бе? Иә, бұрын соңда үйленгенсіз. Азаматтық некеде болған. 17-ші. Балаңыз жоқ? Бір балам бар. А, классно. Қай жақтыкісіз, еще раз? Осы Алматыдан. Осы Алматы қаласында туған. Қобалжып тұрмын. Сізде сұрақ болса қоя беріңізші, мен білмеймін не қоямын. Регина ханым, сіз дұрыс естідіңіз ба, азаматтық некеде болған дейді? Гражданский брак. Аха. Сізге көзқарасыңыз? Өзінің правосы ғой, өзінің өмірі, артта өтіп кеткен не болған маған қызық емес. Ал неге ары қарай барлығы жалғаспай қалды, Асқар мырза? Енді мүмкін конфликт көп болғаннан кейін шығар.
Орыс керіс көп болды. Орыс керіс сондайдан шығар деп ойлаймын. Негізі көңіліме тиген сөздер айтқан туыстары өзі содан бір. Соңғы отношениеңіз сол болды ма? Жоқ, енді соңғы серьезный отношение сол болды, соңғы қарым-қатынас. Тұрақты жұмысыңыз бар да? Иә, бұрын банктерде жұмыс істегенмін, госслужбада істегенмін. Қазір өзім жеке бизнестерге қаржылық қызмет көрсетеміз. Осы жыл бастаған. Негізі мен қаржыгермін. Қаржыгер. Жақсы, қатысушылардың сұрағы бар екен, Шерхан. Рахмет, қайырлы күн. Қош келдіңіз енді, Асқар мырза. Жаңа негізі кішкене енді ішім қынжылып тұрды бір сөзгеш. Просто азаматтық некеде болсын ба? А, жарайды. Некесіз бір ұлым бар деген, уже бәрі оңай болып кеткен мына кезде ше. Негізі дұрыс емес нәрсені дұрыс емес деп те қабылдай білу керек. Негізі жасағым келген ол кезде. Иә. Ол жаңа сол қызға сол кезде ұнамағанда, жаңа таңдаған ресторанымыз. Ол Шерхан ер жігіт болғасын, я думаю, өзі қарайды, өзі қарайды. Баласы бар, это вообще не проблема. Саған проблема болса, маған проблема емес. Жоқ, Регина, хорошо. Мен оған еш нәрсе айтып отқан жоқ. Мен жалпылама айтып жатырмын. Енді бізді көріп отқан қаншама халық бар дегендей, ол кісілерге де ондай үндеу қажеті жоқ негізі. Дұрыс емес те, дұрыс емес, дұрысты дұрыс деу керек та. А жалпы сен, Регина, көзқарасың бәрібір азаматтық некеде тұра бересің болашақта, иә? Жоқ, мен тұрмаймын. Жоқ, мына жерде Шерхан саған түсінбей отырмын да. Үндеу тастап деп. Үндеу тастап отырған жоқ. Бұған бұл жерде ер азаматқа сұрақ қойып отыр. Өзінің өмір баянын айтып отыр. Және сен Регинаға да қатыстырып айтшасын, саған нормально ма деп. Регина ортаға шығып, мен азаматтық некеге нормально қараймын деп айтқан жоқ қой. Неге сен привязывать етпейтін заттарды привязывать етіп айтасың? Енді қараңызшы, былай енді пікір таласы, кішкене әркімнің өзінің пікірі бар дегендей, мен өзімнің дұрыс емес жағымды да айтып жатырмын. Ертең бізді көріп отқан енді жасөспірім, ол үстіп істеңдер деп айтпаса да көріп алып, а болды азамат. Енді сонда осы жерде отырып не өтірік алдау керек па? Менде болған жоқ нәрсе деп. Жалпы себебін білу керек, астарын білу керек. Не себептен сіз ондай жағдайға келдіңіз? Азаматтық некеге тұруыңызға не себеп болды? Бұл жерде ешкімді тергеп тексермейді. Бұл жерде біз следствияда отырған жоқпыз ғой. Жоқ, мен мына жақта мен түсінбей жатырмын. Шерхан, тоқтай тұрыңызшы. Шерхан, тез тез сөйлеші, өтеш бізде сөйлейік та. Сен вообще келіспеймін саған. Азаматтық неге негізі дұрыс, мен келсем өзімді тұрушы едім. Неге? Неге оның несі бар? Несі бар? Неге азаматтық некеде адам бір-бірін тани біледі, бір-бірінің қысырын біледі. Ертең чем, например, үйленіп аласың, ажырасып кеткенше, азаматтық некеде аласың да бір-бірін танисың, қырсығын білесің, мінезін біліп аласың. Ұнамаса тұрмайсың деген сияқты. Енді сізге бір сұрақ. Азаматтық некеде тұрдыңыздар, ертең сол кісіден көтеріп қойып, жүкті болып қалдыңыз, ал одан кейін айырылысып кетсеңіз не болады? Не бопты, туа саламыз. Ана. Бұл жерде айтып отқан дүнием менің барлығы оңай болып кеткен мына заманда. Я мен үйте салам, я мен үйте салам. А неке деген не үшін берілді онда бізге? Жоқ, Шерхан. Жоқ, ойла, мен вообще неге түсінбей жатырмын ба сені? Олда тұрған не бар? Үйленіп те ажырасып кетіп жатқандар ғой. Какая разница, азаматтық па или ЗАГСте бар? Қазір Ләззат ханым, сіз өте ұят нәрсе айтып отырсыз. Мына жерде жас қыздар бар, сізден мысалы үлгі алады. Сіз телевизордан көріп отқан жас қыздар бар ғой, не мынау азаматтық неке нормально жақсы деп ұят емес пе? Осынша жасқа келіп осы сөздерді, осы іс-әрекетті құптап отқаныңыз, лично мен сіз айтқан сөзге ұялып отырмын. Жоқ, мына жерде Тимур, әркімнің өзінің басы бар, әркім өзі шешеді, тұрады ма тұрмайды ма әркім өзі біледі. Мысалы сен аренаға тұрмайық десе, ол тұрмайды, сен заставить апармайсың ғой. Мен тұрмаймын, шешеді ол нәрсе. Ақ неке деген нәрсе бар. Мен анамнан, әкемнің алдынан бәрібір өтемін. Просто қазір мынандай ситуация, сіздің әңгімеңіз аузыңыздан шыққан сөз бар ғой. Азаматтық некеде тұрамын да, Шерхан айтқаннан кейін осындай жағдай болып қойғаннан кейін сіз айтып жатсыз да, бала періштені туа салам деп. Сонда Тимур, менің қазір көз қарасым бойынша сізге бұл зат как будто білесіз ба, ойыншық ретінде мен азаматтық некемен, Тимур, азаматтық некемен официально брак екеуі вообще ортада просто формально қағаз ғана шешеді. Атақ екеуі бракта болғанмен бірдей. Ләззат ханым, мына жерде қарсы емеспін, өзім тұрып көруші едім мысалы. Просто мына қараңыз, сіз айтып жатсыз қазір, Ләззат ханым, сіз өзіңіз осы жерде бүкіл ер азаматтарға кездесіп жатқан, можно потише, пожалуйста, мына жерде келіп жатқан үміткеріңіз бар, иә, Нұрболат мырза ма? Сол кісіге де үндеу тастап жатсыз? Асқар мырза. Нұрлыбек. А, Нұрлыбек мырза, өзіңіз үміткер. Нұрлыбек мырзаға, иә, үндеу тастап жатқан сияқсыз да, мен сізбен азаматтық некеде тұра беремін деген сияқты. Неге сіз өзіңізді бағаламай жатырсыз? Сізді не осы жерден ұзатпай ма, не үшін келдіңіз? Бұл жерде сізді ұзатады, тойыңызды жасап жібереді. Вы этого достойны, олай бүкіл халыққа мен азаматтық некеде тұрамын десеңіз, ертең Нұрлыбек мырзамен болмай қалса, басқа ер азаматтар сізді қолданып кете береді.
Енді мен айтып өтсем бола ма? Мысалы, шуңге қадірше. Ләззат, сен айтып отырсың, азамат некеге қарсы емеспін дейді. Сен түсінесің ба? Некенің қадірін. Некенің қадірі деген адал деген нәрсе болады, и арам деген нәрсе болады. Сен егер неке тұрсаң, мейлі ол қағаз болсын. Сен Алланың алдында мешітке барып некеңді қиясың. Одан кейін қағаз болса, сен адал боласың. Балаң да адал болады, өзіңнің сенің отношенияңда адал болады. Адам соны айыра білу керек. Өткені сен мынандай оймен жүре берсең, расында да, міне Зухра ханым айтып өтті ғой. Өте сен қан Нұрлыбекке сен ой ауытқып, байқа ол қашып кетеді мынандай ханым. Сол сені Мадина. Жоқ, қыздармен мүлдем келіспеймін, әсіресе Алия ханыммен. Енді Алия ханым жасыңыз үлкен ғой, сыйлаймын, құрметтеймін, бірақ дегенмен де азаматтық неке деп сіз айтып жатсыз ғой, қағаз, ақ неке. Какая разница? 21-ші ғасыр, әр қыздың өзінің таңдауы бар. Регина мына жерге ортаға шығып айтқан жоқ қой, мен замын деп. Енді ер азамат өткен өмірінде азаматтық некеде болдым деп жатыр ғой. Өзінің өмірі, өзінің басы бар. И Алия ханым, сіз айтып жатсыз, қағаз арқылы ақ неке деп. Қазір мен сізге тағы да айтайын, 21-ші ғасыр адамдар бар, туады да, тастап кетеді. Бұл үйткен жоқ қой, тудырды, көмектеседі, асырайды, бағады. Что в этом такого? Енді қараңыздар, Мадина мен жақын татылдыш. Ләззат ханым, сіздер тыңдадық қой. Бірақ енді қазір бақылап қарап отырсам, қыздар кішкене сөздерінен біраз авария болып қалып отыр да. Қазір 21-ші ғасыр, әркім өзі біледі не істесе деген сияқты. Сонда сіз сөйлеген қазақи тілің қайда қалды, қайнаған қаның қайда қалды, ол бастан келе жатқан дәстүр қайда қалды деген сияқты ғой мысалға. Дәстүр, мына Алия ханым өте дұрыс айтып отыр негізі, некенің қадірі деген нәрсе. Жалпы азаматтық неке деген, неке деген сөздің қатарына азамат деген сөзді қосудың қажет жоқ деп ойлаймын негізі. Өйткені жаңағы Зухра ханым айтты, өйтіп олай қыздар өздерін бағаламайтын болса, ертең азаматпен бір тұрасың, Маратпен бір тұрасың, Рүстеммен бір тұрасың, сонымен не болады, қыз қабырыңнан не қалады деген сияқты. Ал еркектерге болады екен да, сонда Альмира ханым қазір айтып жатыр ғой, Азаматпен, Нұрболатпен сіздер де үйленер алдында әрнеше Заринамен, Мадинамен, Фирузамен сияқты дегенде жүресіздер ғой. Азаматтық неке қиылады, жарайды, талақ деп үш рет айта салады, болды кетті. Қай жақта қалды азаматтық неке сонда? Мадина, сонда сендер осы жасқа келіп үлкен азаматша болып неше осындай боласыңдар? Мен кішкентай болып тұрып, менің құрдастарым, біз жас бола тұра біз бұндайды құптамаймыз да, сіздер үлкен бізге үлгі болатын. Сен үлкен ана ретінде не насихат ол жастарға сол ма? Мен жастарға насихат беріп жатқан жоқ, мен тек қана өз ойымды біліп жатырмын. Біз свободный Қазақстанда тұрамыз, дұрыс па? Әр адамның өзінің таңдауы бар. Сен қазір айтып жатсың ғой, жастарға не үлгі беріп жатсың? Жастар менен үлгі алмай ақ қойсын, бұл менің жеке пікірім болды. Үлгі алмай ақ қойсын дегенде жалпылама, қазір мен сізге айта салайыншы, біз бірдеңені ұмытпауымыз керек та. Біз халықтың алдында жүргеннен кейін бізден аузымыздан шыққан сөз сәл болса да адамның бір отбасыға да бірдеңесі беруі мүмкін. Сіздің аузыңыздан осы жерде жақсы бірдеңе шықса, бір отбасы қосылып кетуі мүмкін. Ал осындай сөздерден бізді көріп жатқан жас балдар осы сіздің сөзіңізді үлгі ретінде алып алуы да мүмкін. Сосын мынандай ситуация да бар, теледидар ол тәрбие құралы. Соны есіңізден шығармаңыз. Жарыма шейін Арина екеуің ортаға шығып жақсы үлгі беріп жүре беріңдер, мен ақ жаман бола салайын. Расул, мен мына жерде айта кетсем, енді мына жерде үлкен жас, үлкен Ләззат, енді бізге бір жас жігіттерге мысалы бар ғой, енді өсіп келе жатқан мына жерде қыздарға бір дұрыс жолды нұсқаудың орнына азаматтық неке деген дұрыс деп бізді былай шетке шығарып ұрып жатыр да. Өйткені бір насихат кетіп қалады мына жерде. Регина емес, анығында Ләззат ол азаматтық неке деген дұрыс ол танып білу деп жатыр. Танып білу азаматтық некемен ғана шектелмейді. Азаматтық неке деген ол өте бір бізге қоғамға, біздің қазақ қоғамына жат жерден енген өте дұрыс емес әрі жеркенішті нәрсе деп есептеймін да. Және мына жерде айтарым, негізі жалпы мына жерде айтады ғой қазақта, Алланың алдында, Құдайдың алдында ақ неке дейді ғой, одан жоғары нәрсе жоқ деп ойлаймын өз басым. Сондықтан мына жерде насихаттап, анау дұрыс мынау дұрыс деп жас қыздардың миын улаудың қажеті жоқ. Ләззат ханым, жарай ма? Иә, негізінде мен жеке ойым, негізінде қазақтығымызды бұзып алсақ деймін. Себебі бұл азаматтық неке деген бұл біздің қазақтан алынбаған, бұл анау Европаға еліктейтін, басқа шет мемлекеттерге еліктейтін жастардың көбісінің осылай айтатыны бар негізінде. Сондықтан менің қысқаша айтатыным, біздің қазақиға жат нәрсе бұл, және де қазақтар біздің қазақ елімізде салт дәстүрімізге келмейтін дүние. Сондықтан қазақ болғаннан кейін салт дәстүрімізді сақтап, жаңа азаматтық неке деген нәрсені айтпай қойғанымыз дұрыс болды. Сержан аға өте дұрыс айтып отыр. Мен айта салайыншы, бұл жерде енді әркімнің ойы өзіне ғой, ешкім насихат, ешкім
Her kimin özü müneyesi. Şimdi Madina айтса да, не айтса да, бірақ енді кішкене ажырасқан кісілер болғаннан кейін кішкене наоборот жастарға сол нәрсені үлгі ретінде көрсетсе дегім келеді. Бірақ сол азаматтық некенің кесірінен қарап ойлап қарасақ, әкесі өскен ұлдар, шешесі өскен қыздар, олар не болады сонда? Солардың болашағын ойлау қайда қалды деген. Тегін білмеймін мысалы. Оның барлығы дұрыс, және де әркім өзі үшін шешім қабылдайды ғой, мысалы Мадина мен Ләззат тұрыңдар, біз тұрамыз деп айтып жатқан жоқ, жай ғана қарсы емеспіз деді. Және де оның бір Ләззат ханым енді сәл насихаттап жатқаны бар шығар, бірақ Мадинаның ойымен келісемін. Расымен де әркім өзі біледі, иә? Біз айтып жатқан жоқ, біз тұрыңдар, үйтіңдер, бүйтіңдер. Жай ғана, иә, бұл біздің қазақтыққа сын. Біздің қазақ елімізге, жалпы біздің жұртымызға дұрыс емес дүние, көзқарасы да дұрыс емес, бірақ адам уақыт сағатына келген кезде өзі бір қазірде айтып отқан жігіттер немесе қыздар уақыт сағатына келген кезде ертең не боларын білмейді, иә? Сол себепті бұрын соңды тұрмыста болған екі аруымыз айтып отыр, демек үйленіп барып ажырасып кеткенше дейді, жай ғана тұрып көру керек дегенге келтіріп жатыр. Бірақ қыздар, мен былай айтқым келеді. Неке деген ол үлкен жауапкершілік, иә? Мысалы, біз некеге тұрғаннан кейін бізде жауапкершілік екі есе ұлғая түседі. Басқа ол азаматтық некеде сен ештеңені сезінбеуің мүмкін, иә? Жауапкершілікті де сен ана ата-ананың разылығы ештеңені ойламай жай ғана өмір сүре беруің мүмкін. Жай ер азаматыңды ғана бағалап, соның жанында ауылсы ол жауапкершілікті сезінбесе, сендерде ақ некеде ештеңе сендерде ақ болмайды. Сол үшін де ақ некеге тұрып, өзіміздің салт-дәстүріміз бойынша барлығын өрбітсеңіздер, нұр үстіне нұр болады деп айтқым келеді. Альмиран, сөзіне толықтай қосыламын. Және де құрметті қыздар қауымы, сіздердің ойларыңыз өзгере ме, өзгермей ме, жоқ, айтып көрейін. Азаматтық неке деген ол бізге сай дүние емес. Азаматтық неке деген ол кезде қыз баласы нәзік жанды адам өзімнің күйім бар деп сезінуі мүмкін. Ал ер кісі оған бір көңілдесі ретінде де қарап қалуы мүмкін. Сондықтан да құрметті біздің қыздар, өздеріңіздің қадірлеріңізді жоғалтпаңыздар. Азаматтық некеге тұрмаңыздар дегіміз келетті. Және тақырыпты жабайық. Мен бірақ енді әркім өзі біледі ғой, жаңа үміткеріміз де айтып өткендей басынан өтті, бірақ баласы бар, ешқандай өкініш жоқ, бастысы тәтті балапаны бар, иә, Асқар мырза? Иә, жалпы айтып кеткім келді. Мен ресми некеге қарсы емеспін. Ресми некеге тұрғым келді сол кезде. Бірақ осылай болып қалды. Яғни ресми некеге айтып отырмын ғой, ертең не боларын білмейміз. Тіркелуге үлгермедік, иә. Регина, енді сізге үміткердің дауысы сәл барлығы ұнап отыр. Шымылдықты ашсақ деп жаңа айғайлап айтып қалдыңыз. Шымылдықты ашып алсақ онда. Шымылдық ашылсын, Сұлтан бай. Жанды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Ашылды. Регина, бойларыңызда тура келетін сияқты, себебі бірінші сұрақтың бірі бойыңыз болды, иә? Да, вроде бы бірдей, но пока мен каблукпенмін, из-за этого кішкене сәл ұзындау болып көрінемін. Альмира ханым, бір сұрағым бар еді, айып етпесеңіздер. Сізді көргеніме өте қуаныштымын, Регинаға үміткер болып келіп отырсыз. Енді кеше Регинаға осы жерде ортада бір гүл келген тұғын, және соның жазуында А деген әріп бар деді, Асқа деген. Соны сіз бердіңіз бе? Жоқ, бұл мен емес. Сіз емес, иә? Келесі бір сұрақ қоя кетсем болады ма? Бағана айта кетті ғой, бір отбасы. Жандостан кейін қоясыз. Мәссаған, тағы да бір сыйлық. Микрофон бізде Регинада. Сыйлық кімге келді екен? Бұл сыйлық тағы да Регинаға. Мәссаған. Сол Нұрболат айтып жатқан мырза. А деген кісіден ба? Оқи қойыңыз, Регина ханым. Әлде оқып көмектесейін ба? Регина, қайырлы күн. Мына екі билет сізге. Құрбыңыз Анар екеуіңіз осы киноны көріп қайтыңыздар. Кімнен? Жазылмаған ба? А, кешегідей. А. Мәссаған. Енді мен сторисімді қарайтын болып тұр ғой, потому что мен стористе айтып едім, бір киноға бару керек еді деп. Ашсам бола ма? Бауыржан мырза, мына жерде сәл үйлеспей қалған сияқты ма? Қазір айгөлік, сөзің аузыңда. Жалпы
Регина, жалпы өзіңіз қалай ойлайсыз, енді бұл сыйлықты қазір алған дұрыс па, дұрыс емес па? Себебі үміткеріңіз бар, таныстық басталды сізде. Ол кісінің көзқарасы қалай болады дәл осы сыйлықтан кейін? Осыны айтқыңыз келді ме, Айгүлек? Айгүлек. Негізі менімше танитын жігіт сияқты кеше келіп жатыр, а деп бүгін келіп жатыр, тембол үміткерге отыр. Мен негізі кеше ойлаған болатынмын, сыйлық келген кезде Гүлді, мен үміткер күтіп отырмын, үміткер болып келіңіз деп айтама деп, жоқ, Гүлді де келіп отырды, иә. Енді бүгінде қарасақ ешқандай эмоция жоқ, как будто ожидала она, уже келетін білген сияқты болып тұр да, менімше бір Регина да білетін сияқты бұл дүниелерді. Нерде бір ақпарат айта кетсем бола ма бір кішігірім, өзімнің көрген білген? Бола ма? Алдыңғы бір күндері сырттан эфирден кейін шығып барған кезде бір автокөлікпен бір жігіт кеп тұрған еді. Оны Регина маған айтты. Бір жігіт кеп тұр, мені апарып тастайын деп айтып тұр дедім. Сосын мен сол жерде бір ер жігіттік немедінде қоясың ба? Өзің білесің, бірақ енді барғаның дұрыс емес ол. Сен танисың ба деп танымаймын дейді. Сонымен сол кезде өз көзіммен көрдім, бармай, сол машинаға отпай, мен сізбен таныспаймын, танысам десең жобаға келіңіз деп Регина кетіп қалған. Менің ойымша мен сол жігіт деп ойлаймын. Расымен де екі билет міне, бір кереметтей киноға. Екі жанға билет, және ішінде тәтті бір шоколад бар екен, өзіңізге алыңыз енді. Регина, Димаш айтып отқан оқиға орын алды ма өмірімізде? Иә, біз жобадан шыққан күні, субота күні, сенбі ма, субота күні Анар ханыммен, сол ойлаймын да, енді жаңа бәрі келісіп жатыр да. Почему именно Анар ханыммен дейді, дейді, потому что Анар екеуміз кетіп барады қой енді былай. Может, екеумізге деп сол үшін нетіп тұрған шығар. Арай деген бір жігіт болды, ой. Білесіздер ғой, кішкене негізі өтіріктің арты бір тұтам екен Регина ханым, иә? Анар ханым, сіз де білесіз. Нені білем, бір жігітті таниды деп па сұрақ? Жоқ, апарып тастайын ба деп жатыр дедіңіз, және де Регина, сіз жеткізіп тастауын қаладыңыз ба негізі? Жоқ, мен сразу айттым, мен таныспаймын дедім. Біздің қатысушылар айтқаннан кейін барып қана жоқ дегенде айттыңыз ба? Жоқ, мен таныспаймын дедім, сразу айттым. Мен көрдім ол видеоны, Регинаның сторисі болатын, қасында Анар ханым болды, екеуі де қарсы болды. Жігіт келіп тұрды мына есіктің алдына дейін. Ол кәдімгідей қолқа салып танысқысы келіп тұрды Регинамен. Арасында Регина кетіп қалған кезде Анарамен танысқысы келген көрінеді. Иә, солай болды. Бірақ екеуі де қарсы болып, Анар ханымның көлігіне мініп, екеуі кетіп қалғанын көрдім мен. Негізі Альмира ханым, мен ойлаймын да, қаласаңыз үміткер болып келіңіз дедім. Оны бірінші сөйтіп айттық Анара екеуміз. Одан мен бүйтіп алшақтап кетіп қалғаннан кейін бір пиджагымды ұмытып кеттім да гримеркеде. Сол кезде Анара ханыммен сөйлескен да, Анара ханым, сізде маған негізі ұнайсыз деп, ондай жігіт мен қаламаймын, ондай жігітті, менің жігітім, менің жұбым или будущий да, только мен ұнау керекпін. А өстіп на двух стульях усидеть, ондай маған... Регина, ол жігіттің есімін сұрадың да ма сол кезде? Есімін емеді? Нұрболат. Мынандай нәрсе да, енді жаңа айтып жатыр, маған ондай керек емес, мен өйтіп үміт берген жоқпын деген сияқты. Бірақ сен кеше сол гүлді алдың ғой. Осы жерде мен білген жоқпын, білген жоқпын, қазір ойланып тұр ғой. Сол ер азамат кім еді сол жігіттің? Регина, есімін сұрадыңдар ма сол кезде? Иә, Арай деген жігіт. Мен ойлаймын дұрыс емес деп. Жарнамадан кейін Регина сыйлықты қабылдай ма жоқ па, әлде үміткер келді деп мүмкін қабылдамайтын да шығар. Жарнамадан кейін бірге білеміз. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық, және де белгіні жазып алсаңыздар, белгі Анараның қолында. Ескендір. Қазір ғана бір ақпарат. Шерхан, сіз мен жаныма келіп отырасыз ба? Иә. Қазір сізден сұраймыз. Біз бір дүниені көріп қойдық. Микрофон бар ма бізде? Екінші микрофон қайда кеткен? Жоқ, ақпен қараралысқа микрофон бар еді ғой. А, мен екен. Сәл-сәл жан-жаңа қарап отырса деген келді ма, Шерхан? Иә, тыңдап тұрмын. Шерхан, сіз жаңа жарнама уақытында далаға шықтыңыз. Тазаға жұтуға. Арай деген ер азаматпен танысты дейді. Бірден? Бірден. Иә. Және де Регинаға бір сәлем жолдапты. Сол сәлемді айтып жіберсеңіз. Жалпы, мен жаңа сыртқа шыққан кезде өзім түсінбей қалдым. Шерхан, сізді бола ма деп бір кісі келді.
танысып, я, сіздер атын айтып жатқан жігіт мен деді. Енді ол кісінің есімі Арай екен білмеймін. Нақтылай жаңа АА деген ол мен деді. Я, Арекең деп айта берейік. Сол кісінің сәлемдемесі Регина дұрыс жеткізбей жатыр бұл жерде, дұрыс түсінбеген еле деді. Мүмкін Анара қызғанғаннан басқаша жеткізді ма, әлде білмеймін, менің ойым Анараға мүлде болған емес. Тек ойым Регина. Регина деді. А, Регина сәл ары барып тұрған еді. Анара ханым өзі маған бит нестегеннен кейін мен типа бір айтарлықтай жаман ой емес деді. Просто сіздер егер қорқып тұрсаңыздар, мен сіздермен бірге өз машинемді тастап, сіздермен кездесуге барсам бола ма, сөйлесіп қалсам деген. Не деген пысық жігіт өзі? Yeah. Сіз кірмейсіз бе? Сіз қазір дәл қазір жобаны көріп отырсыз, үміткер келіп отқан байқап отырсыз. Не үшін өзіңіз бірден келмедіңіз үміткер болып? Біздің қызды сырттан алып кетейін деп жүрсіз бе? Қызық екен. Анар ханым, енді ол кісі өзі келіп айтпағасын, мен жала жауып отыр деп айтып жатырмын. Өйткені ол ол жерде даже ойланып үлгіретінде, бір кішкене бір нәрсені придумывать ететін уақытта болған жоқ. Регина бір минут куртка сомып кетіпті, сол курткаңды мен неңді ұмытып кеттім, сол пиджагым ба, сол ұмытып кеткен. Сол моментте бұрылып алып жатты Димаштан. Сол кезде маған өзі, сіз де маған ұнайтын едіңіз, Анар ханым, барып кездесіп бір сөйлесейік та, сіздермен неге сіздермен мен Регина сөйлеспей жатыр деп айтқасын. Мен дәл сол сөздерді алдында Регинаға жеткіздім. Как она подошла, так и передала. Енді қараңызшы. Ничего придумывать не успела даже. Дұрыс айтасыз. Сізге былай жеткіздім дейді де, нақтылай келетін болсақ, Регина кетіп қалғаннан кейін, Анара ханымның өзі сөйлесіп тұрғаннан кейін, мен сізді де жақсы танимын деген, я, сізді де көремін, бірақ маған Регина керек, мен танысайын деп едім. Егер менен қорқып тұрған болсаңыздар, мен сіздермен бірге өзім тастап, бірге барайын. Ал сіз қатысушы есебінде айтпадыңыз ба? Біздің жобаға үміткер болып келу керексіз, сырттан таныса алмайсыз деген сияқты. Айтуға мүмкіндік болмады. Мен сөйлестім. Ол кісі өзі түсіндіріп, маған естіп айтып үлгергенше эфирге кіріп кеттім. Атак, былай сөйлескенде мен отырып алып, ана жерде барлығын шешіп беремін. Қазір шығып бір сөйлесе алсам айтамын десе болсын. Негізі болса мен бәрін орнына қойып беретін едім. Жақсы, онда келесі жарнамада солай айтыңыз. Хорошо, айтайын. Ол кісі күтіп отыр деп ойлаймын, я. Жарнамада қолы сүйдеген. Күтіп отырса, қазір барып келсеңіз, оның үміткері бар деп айтасаңыз ол азаматқа. Сол Альмир ханым, мен де сол жігітке айтып кетейінші, одан да ол гүлдерді бүйтіп жібергенше эфирге, билеттерді жібергенше эфирге, осы үміткер келетін алдында өзі келмей ме кеше? Үміткер болып неге кеше келмейді? Регина, саған бір сұрақ қойсам бола ма? Машинасы қандай? Жоқ, машина айтпайтын шығармыз енді. Жоқ, түсі қара өзім, қара. Ақ түс болса не болатын еді, Майкош? Сізге де ақтыстегі бір кісі келіп танысайық деп жүр ма? Қыздар тіпті сыртта машиналар не үшін көп тері қаттап тұр десем? Мен машина қоятын жер таппай жүрсім, бәрі сіздер. Макош, мен ойлаймын да, Макоштың айтқысы келіп тұрғаны марка машины дей мела беру, да? Жоқ, жақсы болса. Регина, мынандай сұрақ болды. Сізге ақ десеңіз, ақ па, алдында маған да бір ақ деп айтқысы келген секілді болды. Сіз қарай дегеннен ақ десе не болатын еді, Мадина? Жоқ, Бауыржан мырза, Мира ханым, просто біз сыртқа шыққан сайын бір ақ түсті көлік тұрады да всегда. Қыздар, сендерді апарып тастасам бола ма деп всегда айтады да бізге. Ача. Алия ханым. Алия ханым бірдеңе білетін сияқты. Алия ханым кан? Қыздың Алия ханым шындықты айтады ғой. Жоқ, шындығын айта салам, онда тұрған ештеңе жоқ. Бір ақ түсті машина күтетіні рас, мені бір рет апарып тастаған, бір рет емес, екі рет апарып тастады, мен өтірік айтпаймын мен. Мен кім екенін білмеймін. Одан кейін екінші отырған кезде Макошты ертіп алып, Макошты да жеткізіп тастады, үйіне болды. Жоқ, ол жігіттігі қара машинасы. Сол кезде атын солай айтқан, сол үшін сұрап жатырмын. Атын сондай ғып айтқан. Бауыржан мырза, қазір неқті айтып отыр ғой, біздің үлкен әйелдеріміз жеткізіп тастады дей ма? Сонда сендер қалай қорықпай біреудің машинасына отырасыңдар? Мынандай, Тима, онда мен саған былай айтайын. Біз тұрған кезде... Сендер просто қазір маған қайттан жынданып отырған үміткер күтіп отырсыздар ғой сіздер осы жерде. Қалай біреумен? Тима, шамалы тоныңды түсіріп сөйле. Сен білген жоқсың ол жағдайды қалай болған. Сен тоныңды түсіріп, бірінші сұрақ қой. Біз жиекте тұрдық, такси ұстап. Бар болған сол ғана. Ол кісі тоқтады. Бар сөйтіп түсіндірейін. Осы жерден, дәл осы жерде біз қуыста. И сол кезде мен таксимін деді.
мен такси мен деп, мен апарт бастаймын деп. Жеткізіп салғаннан кейін барып, ақшасын алмай келіп сезондың. Алияханым, осында мен отырған кезде мотор жоқ. Сен де барсың сөйлеп. Ол жігіт вообще басқа жігіт. Бұлай болды. Мен эфирден шығамын. Жоқ, айтайыншы. Жоқ, мен айтайыншы, пожалуйста. Мен эфирден шықтым, а таксиге қарай жолға қарай кетіп баратым. Сосын бір машина келеді де, ішінде Макош пен Алияханым бар. Ішінде Макош пен Алияханым бар. Қайда баратсың деді, үй жаққа мынандай-мынандай адрес дедім. А, жүр жеткізіп салайық деді. А, дедім да, ойладым таныстар шығар деп. А, жақсы деп отыра салдым, сосын Алияханымға жазам. Бұл кім? Танимын ба деп. Екеуміз қалып қойдық та, ең соңғысында мен неге апаратыр? Бұл кім? Үндемей отыр, мен вообще сөйлеспей. Ей, бұл кім дегенде бір сүйдеп айтты, бір вечно өсіп тұрады деп. Ауызы жаңағы машина туралы айтайыншы, ақ көліктегі адам, ол біз осы жерде отырған кезде де ол кісі болған бір тоқша киген аға. А, Асқат мырзаның досы емес па? Иә, иә, сол кісі Индира ханымдарды үйлеріне барып тастайтын Асқат, сол кісіні айтып отыр сол кісі. Ол кісі действительно водитель болып жұмыс жасайды, ол өзінің жолына ақы алатын сондай кісі. Ол емес, менің жаңағы айтып отырған Арай деген ол басқа жігіт. Мына кісілер айтып отырған ол басқа жігіт. Иә, ол екеуі басқа жігіт. Мен мына жерде түсінбей тұрған нәрсемді өзімнің бір пікірімді қоса кетсем, мына біздің үлкен буындағы енді тәтелеріміз дейін ба, не болған деймін да, бүгін біреуі азаматтық неке дұрыс дейді, біреуі ей бір ақ машинаға отырдым да, ей кете сал, мұнда тұрған не бар, ол не деймін да, мысалы мен түсінбей жатырмын да, соны ше бір не болған, или бір 19 жасар жігіттердің бір ақылына мұқтаж болып отыр ма деген ойда кетіп қалатыр да, олай айтудың өзі дұрыс емес. Ақ машинаға отыра салдық, апарып тастадық, анау да отырды, онда тұрған ештеңе жоқ деп айтудың өзі дұрыс емес негізі. Сен осы кезде сөздің түбірін түсініп алсаң, ше мынандай нәрсе болды, мен жаңа айта өткен болатынмын Тимурға, ше такси тоқтатып тұрғанбыз дедім мен, ол кісі тоқтады дедім. Жоқ. Мен такси, сен тыңдап ал мені әуелі. Жоқ, мына жерде Расулбекке айтайыншы мен, Расулбек сен қазір айтып жатырсың ғой отыра салып деп, бұл жерде енді қатысушылар эфирден шыққаннан кейін қалай үйіне қайту керек соны айтшы. Жоқ, мына жерде енді ол водитель мырза болса неге оған отырмасқа, жігіт болып танысып отырған жоқ қой, ол жерде тек қана үйіне жету, бұл жерде ойбай сізбен танысайық үміткерсіз деп отырған жоқ қой. Зухар ханым, мен мына жерде айта кетейін, сол бір ер азамат Мадина ханым айтып отыр есімін жаңағы кімге, Регинаға айтқандай Арай деп айтқан екен, сөйтіп айтқан. Жоқ, мен ол жігітті мен көрдім ғой, жаңағы бірге кетіп баратқанда мен отырдым ғой. Осы жігіт пен ана Арай жігіт, который ол вообще екі разный адам. Екі бөлек адам. Жақсы, ер жігіт. Жоқ, бұл орайда енді жаңағы анау апарып тұрса да бүйтіп тұрса деген мәселе кішкене шешілген сияқты. Зухра ханым айтты ғой, иә, ол кісіні біз де танимыз, ол кісі басқа ер азамат шығар. Енді мынау ортаға қарай оралатын болсақ, енді Регина, алдыңғы эфирде де сыйлықты қабылдадың, дұрыс қой? Енді осы жолда бет қағып жатқан жоқсың, қабылдап жатсың. Енді судында сұрауы бар деген сөз бар негізі. Мен қабылдап жатырмын деп айтқан жоқпын әлі. Мен қабылдап жатырмын деп айтқан жоқпын. Тыңдап ал. Менің ойымша, сен сыртта енді оны бетпе бет фейс ту фейс кездесіп көрдің ғой. Енді таныспаймын деп отказ берсең де, енді кейде қыздың таныспаймын жоқ дегені иә деген сияқты әңгіме де бар ғой негізі. Енді жігіт былай түр келбетімен болмаса бір болмысымен саған сыйлықты қабылдағанға қарағанда ұнаған сияқты ғой. Онда не үшін үміткер күтіп отырсың деген сияқты ғой. Гүлді мен қабылдаған себебім, потому что мен білмедім кім екенін. Енді жаңа Шерхан айтқаннан кейін, жарнамадан кейін мен түсіндім кім жігіт екенін. Жоқ, ол жігіт маған ұнамайды. Жоқ, ол жігіт ұнамаса, онда сыйлықты бит жаймен алып ана жаққа қойсаң дұрысырақ болады дейді. Өйткені үміткер сәл уже бір түрлі. Бауыржан Сәкенұлы, сұрақ қойсам болады ма? Қазір жауап берсің, иә? Жүлеған, қоясың. Үміткер мырзаның көңіл күйіңіз дұрыс па, бәрі дұрыс па? Иә, бәрі жақсы. Қазір Регинадан жауап тыңдасақ. Сұрақтарыңыз бар болса, қоя беріңіз. Аха, Регина, жауап бересіз ба? Негізі бұл киноға қатты барғым келіп жүреді, ладно. Жоқ, ода тұрған не бар, Регина өзіңе қалдырып қоя сал, оны обязательно беріп, уже күйіп кетеді ғой, зачем уже алып сізге сыйлап қоясыз? Не жоқ, сізге үміткер келетін. Анара, киноға қатты барғым келіп тұр ма, айтшы, барамыз. Иә, барамыз бірге. Болды онда. Ақыра барғым келіп отыр ма, сол билет мен алып береші, ана қоя салшы, үміткер сыйлашы Регина. Қатысушылар айтты деп қайтып қайтарып жатқан, ол өзіне өзі барғысы келіп тұрған. Жігіттер, қыздар, кішкене сабырға келейік. Асқар мырза, сыйлықты қабылдаймын дейді. Бұл жауап сізге ұнады ма? Енді Регина өзі шешеді. Біз әзірге жүріп қалған жоқпыз. Енді мен де шақыра аламын Регинаны киноға барғысы келсе. Бүгін ақ баруға болады. Альмира ханым, осы жерде бір нәрсе айтып кетейінші. Сыймай бара жатыр қыздар, Анар ханым әсіресе сізге. Қазір енді сіздер всегда айтасыздар ғой, талаптарымыз бар, өзімізді жоғары ұстаймыз деп. Құндарыңыз сонда бір билет болды ма, Регина? Сен өзіңе билет алуға мүмкіндігің, тұра тұр мен аяқтап алайын, мүмкіндігің бар қызсың да,
ұнамады деп тұрсың да сен, ұнамаған ер азаматтың сыйлығын сен қалай қабылдап отырсың, содан кейін бізді үміткерлер қалай сыйлайды, құндарың бір билет болған, болып тұрса. Енді мен айта салайын. Айтайын, мен айтайын. Мен айта салайыншы, осы сұраққа жауапты айта салайын. Ребята, бұл сыйлықта тұрған ештеңе жоқ. Я считаю так. Барлығыңызға сырлы сыйлық берсізде, осы сендерде мияқта отырып, мәз боласындар. Бір билет, неважно, сколько стоит, 1000 тенге ма, там, не знаю, 500 мың ба, неважно, в этом ничего такого нету. Мен ойлаймын. Адам деген шын ниетпен барып, ана ту мегаға барып, алып келіп, мияқта келіп, я сөйтіп, на... Қолтыққан тоже некрасиво, поймите. Сабыр, бұлайынша, Джулия ханымның пікірін тыңдаймыз, сосын Арина сіз айтасыз. Регина, рахмет, Бауыржанға. Регина, қараңызшы, енді сіз қазір билетті алып отырсыз, ол деген үміт қой жігітке. Демек, бір үміт беріп тұрсыз, иә деген, және де мен ойымша барлығын тыңдап отырмын, сізге нақты сұрақ қойғым келіп тұр. Сіз ол жігітпен негізі телефонмен сөйлесесіздер ме? Жоқ, маған инстаграмға да жазған жоқ, бұл мен ғой арай деп, ондайды вообще жоқ. Неге оны сұрақ қойдым, өйткені маған кеше бір ер азамат инстаграмға жазған болатын. Не дейді? Джулия, Регина номері енді қатысушы ғой. Номерін бере аласыз ба деген сияқты. Енді мен қатты Регинамен жақын араласпағаннан кейін мен оны бере алмаймын ғой мысалы. Біраздан кейін қарасам, былай деп жазыпты. Жарайды, бермесеңіз бермеңіз, бірақ та мен бәрібір тауып аламын, басқа қатысушылардан аламын деген сияқты. Жоқ, мен телефонымды көрсетемін, инстаграмымды көрсетемін. Біраздан кейін ол өшіп қалған екен. Енді менде вывод. Наверняка, мысалы, Анар ханымға жазса, бәлкім берер ме еді деген сияқты. Тем более, если билет алып жатсаңыздар, танымайтын ер азаматтар. Енді Анара ханым да ондай жынды емес шығар, танымайтын адамға номерімді бере салады. Кейін, сен, Джулия, сен нормально сөйлеші, Анара ханымды мияқта жынды қылма, танымайтын адамға билетті, просто номерімді бере салады. Просто я знаю ваши эмоции, сіздер прям екеулеріңіз келісіп алған сияқтысыздар да, ноль эмоций. Жалғыз мен емес, көп айтып отырмын. Енді мен не істеймін, айқайлаймын ба? Өйткені білесіздер сіздер ол нақты, бәлкім ол жігітпен сіз кездесірген шығарсыз. Жоқ, мен ойымша, ол жігіттің, мен ойымша, неге келмей жатыр мына жаққа, может быть, әйелі бар шығар деген ойға келіп тұрмын. Өйткені ол далада тұрған кезде де, машинамен тұрған кезде, сіз неге үміткер болып келмейсіз, несін, мына жерде қарауылдап, мына жерде Регинаның артынан жүрсіз деп айтқан кезде, ол кісі де, уже Регинаның қасында отырған кезде, ол кісі айтты, мен келе алмаймын, басқа жағдайлар бойынша мен келе алмаймын. Онда ше, не үшін ондай жасайды Гүлдерді, түсінбеймін. Енді мен айта салайыншы, бәріміз білеміз, ер азамат мына жерге келуге қысылады, Альмира ханым, білесіздер. Просто қысылып атқаннан кейін де келе жатқан жоқ шығар, кіріп атқан жоқ шығар. Бағана да қазір кіріп келсе де ыңғайсыз ғой негізі, уже Регинаға үміткер келді дегенде. Ол уже ыңғайсыз, өзіне де ыңғайсыз шығар деп ойлаймын. Енді Регинаны білеміз, өзі позитивная девушка, она никогда типа не врет, она бәрі шындықты айтады. Если ол сөйлесіп атса да, кездессе де ол өзі қалай айтқанын да білмей қалады. Альмира ханым, Регинаның осындай қыз. Білесіз, Регина, таныстық жалғаса ма деген сұрақ Асқар мырзамен. Таныстық жалғасады. Жалғасады. Және де сырласу бөлмесін дәл қазір босатып алсақ, біздің Айжан ханым мен Төребек мырза бар еді. Келіңіздер. Сіздер күте тұрыңыздар, екеуі шықсын, одан кейін міндетті түрде сырласу бөлмесіне. Бұл кісілер хабардар ғой, шақырғанымыздан. Иә, естиді ғой. Барайық па? Қазір. Қазір сырласу бөлмес. Қош келдіңіздер тағы да. Таныстық жалғасам, Айжан ханым, Төребек мырза. Я бұл кісіден алатыным көп секілді болып тұр маған, сондықтан таныстықты жалғастырып бүгін. Алатын емес, тыңдайтын ақылдары көп секілді. Өзіме алатынымды алып, айтқандарынан өзіме қабылдайтын көп секілді. Төребек мырза, микрофонды алсаңыз, қалай енді Айжан ханыммен таныстық жалғасады деп жатыр. Өзіңіздің де көңіліңізден шықты ғой. Айнып қалмадыңыз ба? Өзімнің көңілімнен шыққандай. Танысы жалғасады деп ойлаймын. Ой, рахмет аға. Жақсы. Алла разы болсын. Жақсы кездесу болсын аға, ертең өзіңізді күтеміз. Қарсы алайық. Ал сіздерді сырласу бөлмесіне жіберейік. Еңліктің бір қатты пікірін тыңдағым келген еді, бірақ әттеген ай кетіп қалды. Сосын айтасыздар енді. Ары қарай бағдарламаны жалғастырайық. Жалғастыру үшін біздің мұңайып отырған, себебі өзі шығып айтқан жөн көріп тұрым. Айбек, ортаға кетсеңіз. Ал, Айбек мырза, көңіл күйіңіз жоқ. Қайырлы күн, қайырлы кеш болып қалды ғой уже.
Сол алдындағы мәселе. Сол мәселе әлі де шешілген жоқ. Негізінде қозғалып жатыр, әлі болып жатыр. Сол уақытта негізінде енді ағасы қарсы болды ғой, екеуміздің ара қатынасқа. Ол уақыттан кейін мен қайта-қайта барып ағасымен сөйлескім келген жоқ. Бірінші рет сөйлестім, екінші рет сөйлестім. Ары қарай енді қыздың өзіне қалдырдым. Өзім сөйлесіп алайық деген сияқты. Ya негізі былай жеткізейік, біздің жұбымыз Айбек пен Индира, Индираның ата-анасы қарсы емес еді негізі эфирге шығуына, Айбекпен жұп болуына. Бірақ Индираның ағасы өте қатты қарсы болып, Айбекке тіпті жобадан шығып бірге мүмкін жүрерсіңдер деген сияқты айтқан екен эфирде емес деп. Бірақ бертін келе өткенгі эфирден кейін, өткендегі эфирден кейін Айбекке және эфирге біздің Индираның ата-анасы да түбегейлі қарсы болып отыр. Және де Индира бүгін эфирге келмеген себебі де сол. Енді мен үшін Альмира ханым бауырымызға ата-ананың разылығы деген нәрсе ол үлкен нәрсе. Бірақ әрқашанда мен анандай ұстанымда жүрем де, махаббат жеңеді деген нәрсеші. Махаббат жеңеді ғой деп. Бірақ білмеймін, бұл нәрсе не үшін менің басында болай болып жатқанын, ағасымен жарайды қарсыластық танытты, енді аға ретінде өзімде аға болғандықтан енді ол кісінің түсінігін бір жігітше екен сөйлескеннен кейін де ол кісінің ойын маған деген айтқан сөздерінен бәрін түсінген болатынмын. Ол кісі енді айтпаймын түбегейлі маған қарсы деп, ол кісі просто эфирге қарсы болып жатыр да. Яғни қалайсыңдар ма, сөйлесіңдер, бірақ эфирден шығып дейді да. Мен эфирге қарсымын түбегейлі дейді. Ол уақытта бұл әңгіме болмай тұрып, негізі ата-анасы, яғни анасы, әкесі бәрі эфирге да бәріне де қарсы болмаған, қыздың бәрін қолдаған. Бірақ енді осы уақытта енді ағасы да сондай мнениеге ойға келгеннен кейін анасының да ойы өзгерген сияқты көрінеді да. Мен енді айтпаймын ағасынікі ол дұрыс емес, мынандай деп. Өзім де ағамын, өзім де қарындасым бар. Как жігіт ретінде, ер азамат ретінде ол кісінікі дұрыс, түсінемін бәрін. Айбек, енді ары қарайғы сіздің жағдайыңыз қалай болады? Индира келмейді эфирге, ата-анасы түбегейлі қарсы, бармай эфирге, болды, осымен тоқтат. Егер жігіт жақсы көрсе, эфирден кетуге дайын деп ойлап отыр екен. Олай ойлауды орында. Я, ары қарайғы әрекетіңіз қалай болады? Мен шынымен де жақсы көремін негізінде қызды. Шынымен де, шын ниетіммен жақсы көремін, бірақ білмеймін, бұндай қарсылық, ондай нәрселердің бәрін біз жеңіп шығамыз деп ойладым да. Енді осы жерде қаладым шынымен де. Халықтың алдында болып жатқаннан кейін, осы жерде болып жатқаннан кейін, осы жерде бәрінің, осы жерде жаңағындай жақсы ыстығы мен суығын бірге алып, осы жерде халықтың алдында көрсеткім келді шынымен де. Егер де енді әңгіменің соңы, анасымен мен өзім сөйлескен жоқпын. Шынымен де ағасымен сөйлестім ғой. Анасымен қызың жанын қыз түсінеді дейді ғой. Анасына қыз түсіндірген болса, бәрін түсіндірген болса, махаббат жеңеді деген ниетте мен сөйлескім келеді сонда да бір рет болсын. Қаладым шынымен де бүгін қыздың келіп, осы жерде сол нәрсенің бәрін айтуды. Бірақ оған мүмкіндік болған жоқ. Тима? Иә, Айбек, мынандай жағдайды еске алайын мен. Айбек, сен ер азаматсың ғой, дұрыс па? Бірінші орында сен бүйтпедің ба? Мысалы Индираның үйіне барып анасымен ағасымен былай гүл алып, болмаса түсіндіріп оларға, бұл жер действительно сөздің шыны керек жаман жер емес қой, соны жеткізіп былай енді Индираға да түсіндіріп, Индира осы жерде басталды, осының бәрін бұрмаламай тікесін жеткізсең түсінеді ғой, олар да адам ғой. Енді мен басынан бері айтып келе жатырмын, осы тақырып шыққаннан бері анасымен сөйлесер едім. Анасы, ата-анасы Астанада тұрады. Бұл қалада жоқ. Қыздың аға, қыз қазіргі таңда оқып жатыр ғой. Ағасының үйінде, ағасы мен жеңгесінің. Ағасымен екі рет барып сөйлестім. Екі ретінде де ағасы маған түбегейлі өзінің сөзін айтты. Айбек, сонда жақсы көресің ба? Қазір тыңдап ал. Шығып кездес. Мен қарсымын сендерге деді. Мен қайта-қайта енді сіз қарсы екенсіз деп қайта-қайта барып енді алдына бара бермеймін ғой. Жігіт ретінде бір рет барын. Сен айтып отырсаң, болам Альмира ханым. Менің ойымша шынымен де, иә, мен Айбектің қалай жақсы көретінін, қалай ол үшін қадамдар жасап жүргенін білем. Бірақ та Айбек енді араларында бір ондай
bir asıp baratka mahabat əli bolğan joq qoy. Menin oyımsa osını osı yerden toqtata salğan durıs dep oylaym. Ol atananın tuğan toğustın razılığınsız eşqanday närse bolmaydı. Sonduqtan men oyımsa Aybek osı yerde toqtatsağan durıs. Anjaq Aygülük nemine dep aylar. Ya mınday dostan Xuday saqtasın deyim de qayta dostuna poddershka berip. Ey, aytuğa boladı. Mine ekranda qarap oturup Indiranın atanası menin dosım öte keremet jan. Osı yerge şaqırıp kızınızbın jaksı bolıp, Kuday kalsa toy bop ketet degen, jaksı nersi aytuğun orna, oy, koya sal bolıp dep. Jok, Aygülük, bilmem men nanday dost. Bu jerdegi situasyalardı sırtta da görüp jürmün, işte de görüp jürmün. Jok, karasa Ерасыл. Dost şılatıp aytat, düşpan küldürüp aytat deyip. Men özümnün işimdegini aytıp jatırmın. Ерасыл, sen men dost retinde kalay kızdı jaksı görüntünde bilesin go. Men sağan sigda aytam go son narseni. Ne üçün senin min jerge kep toqtata salğan durıs dep otsun. Men bilem, men sen kalay jaksı görüntünde kalay ol kızga sezimin bar ekenin bilem. Bırak men senin de ağasına sigda barıp kalay basın salbırap qaytatındı men bilem go. Men körüp jürmün go. Ağası sigda osı eferge karşı bolat. Osı jerde bastalğan narse osı jerde ayıqtalu kerek eken. Sen de iştey kalaysın go, iştey tileysin go. Men sol narseni osı ortağa elin közünce aytıp jatırmın da. Bir sorak koysam bolama Ерасыл. Men mahabatlar bayandı bolıp kettenin kalay. Ерасыл, kara, erten Ayana men barlığı jaksı bolıp ketip, Ayananın atanası lipa sırtta jüründer, lipa toqtata salındar sen ne istesin? Ya, bol sorakka Ерасыл birden oylana tüstü. Jayinde Aybek'tin arı qarayğı hareketi kalay bola, tanstıq toqtayma jalgasama, Indiranın bizge jibergen audio xabarlaması bar eken. Menin soñğı sözlerim deydi, jarnamadan keyin birge tıñdayıq. Төремен жарнаманын оралдык. Айбектин үмүткери Индира ханымдын туугандары, ата-анасы жалпы карсы билдирип жатыр. Осы жобада махабаттын жалгасканы. Эгер де дайым болсаң, шынайы катты гашык болуп сүйөтүн болсаң, жободан тыс жалгастыр деген экен. Энди соган караганда Айбектин басы катып отур. Кийинки аракеттерин ойластырдың ба жалпы? Жалмира өтө орунду сурак койгон эди. Эндиги сенин аракетиң калай болмок? Мен шында бәрimiz қалатық қой жерге келген кезде. Мен айтпаймын бұл енді бір сылтау ретінде көрініп қалар. Осы жерде деген нәрсе халықтың алдында. Шында ол нәрсені қаладым. Жана Альмира ханым да айтып жатыр ғой. Аудио хабарламаны. Ол нәрсені қаламаймын, мына жаққа шығып, шынымен де естірткенін бәріне өзім сыртта естіп біліп алдым. Керек емес деп ойлаймын. Шынымен де жақсы көреміз бір-бірімізді. Kız da, men de. Men üçin men de küreskim keledi özüm mahabatım üçin, sol kız üçin. Soñuna deyin bargım keledi. Osı jerde ayta ketsek bola ma, Альмира ханым? Енді Айбек жақсы көремін деп айтып отсың ғой, енді бағанадан бері қанша рет естідік, енді не кедергі саған? Ата-анасы қарсы екен, ағасы қарсы екен жобаға сен біреуге осы жерде махаббатын дәлелдеуге келдің бе, әлде үйленуге келдің бе? Енді қара енді сен енді жобадан бірге шығып сол қызды ақыр жақсы көретін болсаң, сыртта үйленіп махаббатын солай дәлелдеген дұрыс деп ойлаймын мен. Альмира ханым бола ма? Жоқ, мен айта кетейін, жауап берейін. Білдім енді бұл сұрақ қойылатынын, шынымен де өзім де ойландым, толғандым бұл нәрсенің бәрін сараптап қанша деген мен. Мен жақсы көремін, махаббатым үшін күрескім келеді. Егер де ата-анасы разылығын бермей жатса, бұл жобадан енді шығып, сыртта кездесуге рұқсаттарын беріп жатыр ғой. Мен шынымен де жобадан кетіп, сыртта жалғастыруға дайынмын ол қызбен. Алдағы уақытта кейіннен бәрі жақсы болып жатқаннан кейін келіп, бір жаңалықтарымызды айтып тұруға деген сияқты нәрселерге оның бәріне дайынмын шынымен де. Себебі мен ойлаймын, бұл нәрсе бір сынақ ретінде келіп жатыр деп қараймын бір көзбен қарағанда.
Негизи айтчырсе бола ма, жана Алибей айтып жатыр го, кимге не далилдегин кеп отур деп. Караш Алибей, сен келдиң ба? Үмүткеримди күттүң, я? Ошол жерде халыктың алдында сен келгенден кийин халык көргүсү келет. Мисалы мен ойлойм, Индира экөөнүн татты әңгмелери, не болуп жатканын халык билгиси келет. Жана де, мен ойлойм, кетпей ошол жерде күрөшкенин дурус сыякты. Менимче, ата-анасы сенин шынайылыгыңды кадимдей көргөндөн баштап, сал өзгөрөтүн чыгар. Сал убакыт керек сыякты да, шыны керек. Сондуктан Алибей жаңагы өздөрүнүн претензияларында олай керек. Если өзіңе үміткер келді ба, біреу ұнады ма, алда онда кете бер өзің. Екінші жағынан қарайтын болсақ, мынандай мәселеде енді егер де ата-анасы соңына дейін қарсы болатын болса, Айбек осы жерде енді ол қыз келмейді екен деп ол қыздан айырылып, ары қарай да мысалы өзінің қалаған қызын кездестіре алмай қалса қалай болады? Ал енді қара, сыртқа шығып Даканса барат деген кім кепіл? Даканса сыртқа шықтал. Даканса бармай қалса ше. Бұл жерде Айгөлек мен айтайын, Даканса баратына даже бұл проектта отырып та ешқандай кепілдік жоқ. Бұл жерде де айрылысып кетіп жатқан адамдар қаншама. Мен негізі Айбектің сөзімен келісемін. Өйткені бұл жерде ата-анасы Айбекке тікелей қарсы емес, именно жобаға келгеніне қарсы болып тұр. Сондықтан егер сонда мысалы сен бір жігітпен кездестің, иә? Жігіттің ата-анасы қарсы сенің мына жерде отырған. Сонда сен жақсы көре тұра. Жоқ, мен проектта жоба да ғана махаббат құрам, басқа жақта махаббат жоқ дейсің ба? Зухра, қара, сендер Бексұлтан екеуің осы жерде үйленіп кеттіңдер ғой, не жамандық көрдіңдер? Мен жамандық көрген жоқ. Қараңдар, мен түсінбей тұрғаным, ата-анасы баста үміткер болып кейін кезде үндемеді, одан кейін жұп болды, содан кейін уже претензия айтқандары сәл ыңғайсыздау болып тұрды. Жоқ, сен... мүмкін жігіттің жігітті сынағысы келді ма, басқа қылғысы келді ма, ол да бар ғой. Меніңше ата-анасы дұрыс айтты. Енді әркімнің пікірі әртүрлі болып бөлініп жатыр ғой. Айгөлек те бір шетінен қалсын дейді кейбіреулер. Менің ойымша сыртта жалғастырсын деп Әлібей де Зухра ханым да қолдап отыр. Негізі жігіттер риза болып отыр Айбектің бұл қадамына. Айбек, расымен де бұл шешімді өзіңіз қабылдасаңыз, онда білмеймін енді, мүмкін бір күресіп көру керек шығар, анасымен бір сөйлесіп дегендей. Бірақ бұл қадамыңызды Индира бағалап, сіздер сыртта шын бақытты болып ары қарай жалғасып кететініне мен сенемін. Сол себепті қарындасыңыздың пікірін алып алайықшы. Еңлік, сіз қалай ойлайсыз? Негізінде мен бұл қарсылықтар жайлы білетінмін, Индирамен сөйлескенмін. Бірақ мен ойлаған жоқпын, барлығы осылай бір шиеленісіп кетеді деп ойладым. Жібіп кішкене болсын ағасы рұқсатын беретін шығар деп. Бірақ енді ата-анасы бірдей қарсы болып отқандықтан мен ойламаймын олар дальше бір рұқсатын беріп қалар деп. Негізі егер де дәл осы ситуация менің жағдайымда болып, мен бір жігітті жақсы көріп, ол жігіт маған сыртқа шық деп жатса, енді жоба ренжімес әрине, бірақ мен шынымен де бақытымды тапқаныма қуанып осы жерге алғысымды айтып негізінде солай істейтін едім да, бірақ мен айтты бәрі. Дәл солай кеткен қыздарды білесіз ғой, біздің жобадағы. Иә, ол да ситуация бар. Бұл жаққа екі тараппен де қарап көруге болады да. Бір тараппен қарап көрсек, не үшін жобаға рахметіңді айтып осы жаққа тауып кеткеніңе, келіп той жасап кетпеске деймін да. Екінші жағдай бар, тоже шығып бір аптадан кейін айырылысып кететіндер бар. Бірақ ағаңыздың кетем дегеніне сіз қарсы емес, керісінше? Жоқ, мен негізінде ойлаймын, Индираны бәрібір де көндіріп, ата-анасымен сөйлесу керек деп ойлаймын. Мен қоса кетсем бола ма? Демек, бұл бастапқыда келген аға. Бастапқыда енді ата-анасы қарсы болған жоқ па? Қош келдіңіз, Индира, жайғасыңыз. Сізді көрген кезде бұлай қуанамыз деп ойлаған жоқпыз, Индира ханым, шынымен. Айбек. Айбек шошып кетіп барып қуанып кетті ме, не қылды да? Қош келдіңіз. Мәссаған. Айбектің бірінші рет көріп тұрмын мынандай кезін. Ал енді сәлеметсіздер ме, қалайсыздар? Қазір қобалжып жатырмын, шынымен де бірінші рет келгенде даже солай қобалжыдым. Айбектің қазір сөздеріне қарап, шынымен де мен енді махаббатына сендім. Айбектің жылағысы келіп кетті. Мәссаған. Бұл қалай болды енді? Жоқ. Негізінде кеше мен қыз телефонда ештеңесін де алмай қойды. Ата-анам қарсы, енді мен анама үйдегілерге қарсы шығамын ба деді. Сол кезде мен де өзіне жазамын да, қоймаймын да енді. Сен шеше аласың бұл нәрсені. Сен қолыңнан келеді ғой. Неужели сенің мамаң, неужели сен жақындарың түсіне алмайды екеніміздің махаббатымызды деген сияқты ше. Шынымен мен сол нәрсеге қапа болдым да, бүгінде
Kayta koymayım mugalim Mirakhan'dan da bərinin de bugün keledi qoya, kelu kerek qoya depşe. Kayta özüne de jazam, özüne de zvandayım bıraq. Özü qat qoğanıştım. Ya. Bizde qoğanıştımız İndira kelgenimizge ülken rahmetimizi bildirem. Jayinde Aybek'ten endi biz jaqın tanımayımız qo. Sol sebepte yenilik bizde jaqın tanıtın sonday. Ağasın bunday küyün birinci ret körüp, yenilik közde jas alıp, jılap jibergeni var. Al sizler yenilikte taş şürek deyistir, katıgez deyistir yok. Bizim yenilik nazik öte. Adamga sonday janaşır gözben karay aladı. Bu da jılay aladı. Ya. İndira, indi negizi keşek jağdaydı özünüz ayıp berseniz. Kalay bolğanın bul aldau kalay imdastırılğanın. Alvera Hanım'ın mende mağın kıyım boldı Aybekti aldauğa. Keşe napremen taksimen ket bar jatırmız redaktorlar mağın jazıp jatır. Endi anağınızğa zvandadıq, endi özünüz zvandasağınız dep aytıp. Mamama zvandadım, mamamen bir jarım saat söylestik dalada tırıp. Mamağa bükül osı meseleni tüsündürdüm. Menin mahabatım şınaya, Aybek'tin mahabatı şınaya dep. Negizi anam karsı bolğan, etkene sol Aybek'tin mahabatın körgen joq ta mağan. Tipo, katayıp oturat nege dep. Tek qana senin mahabatındı gana göreyim dep. Men aytım, mama şınımen de ömirde ol basqa. Menin mamam skoro keledi qoy Almatıga. Jäne de sol Aybek'ti tanıstırayın dep. Men seni tanıstıram, bäri jaqsı boladı dep. Ya, sosun üyge kirip Aybek'e jazam, Aybek dep. Aybek uje mağan zvanda bastaydı. Ay men bilem qazı men külüp qalatınımdı dep. Mama mağan ruxsat berdi dep ayta almayım endi. Bir erekşe kirin degen qoy bir emotsiyasın tekserip. Ya, negizi däl bulay bastap berdi bizge. Басын бастап берді, сәл солай негізі Айбекті алдап қойған едім, анам рұқсат бермей жатыр деп, ары қарай сіздер айта аласыздар ма, мен эмоциясын көрейін деп едім деді. Одан кейін бізге ондайды берсе ғой, ол біздің жұмыс қой дедім да, ары қарай Айбекті ары қарай алдап кеттік. Одан кейін Айбек кеп таңертеңгісін сұрайды, Альмира ханым, рұқсат бермей жатыр, не істеймін, Индира келмеймін дейді бүгін, мен де шықпай ақ қойсам ба деп біраз ойланды. Одан кейін мен айттым, шығып айт енді, осылай айт деп, мен Айбекті біраз нетіп қойдым, сабасына түсіріп қойдым, кішкене сабыр сақта, енді өзің не қалап тұрсың, сен мен қызды жақсы көремін дейді да, енді соны айт, қыз көріп отырса деп, естиді ғой деп едім, иә деп солай келіскенбіз. Одан кейін жаңа сөйтіп отыр да, мен не істеймін, не істеймін, онда мен кете беремін дейді да, енді мен күресуім керек қой деп, қатты эмоцияға берілді. Және де кеше бізде осы тұста енді редакторларымызға алғысымызды білдіреміз, өйткені шынымен де бұл жоба адамды қосуға апарады. Өйткені Индира кеше бізге жазды, біздің Амина есімді редакторымызға жазып айтып жатыр ғой. Менің анам қарсы, мен ертең бара алмаймын, немесе өздеріңіз бір сөйлесіп көріңіздер өтініш деп Индира өтініш жасағаннан кейін біздің редакторларымыз алып анасымен хабарласып мән жайды түсіндіріп барлық ақиқатты айтты. Айбек маған олай қарама. Одан кейін анасы көнді, өйткені айтты, мен сенемін, ары қарай енді ер азаматқа тапсырдым, бұйырса эфирдегі қызымның абыр ойы барлығы ер азаматқа байланысты деді. Біз қуандық, анасына рахметімізді айтамыз үлкен. Енді көріп отырған шығар деп ойлаймын, бүгін Айбектің қандай дүниеге дейін бара жатқанын, тіпті эфирден кетуге дайын болған сөздерін естіп біз риза болып отырмыз расымен де. Индира, сол кезді естіген кезде сіз қандай күйде болдыңыз? Бағана мен естіген кезде жылап алдым шынымен де. А, кетем дегенде ма? Иә. Честно, мен не ожидала, потому что мен де Айбекпен сөйлескен кезде просто мен Айбекке давить еткен жоқпын. Мен или эфир деп мен түсінетінмін полностью Айбекті. Мүмкін саған жарайды енді эфир важнее болса, енді мен не могу настаивать деп оған айтамын енді. Бағана неожиданно болды, жылап алдым шынымен де. Мәссаған. Иә, сіздер Айбекті білмейді екенсіздер болды, иә, бүгін. Ерасыл, өзіңді ыңғайсыз санап тұрған жоқсың ба? Андай болып қалдым ба? Қалай түсіндірсем екен, андай болып қалдым ба бір? Ыңғайсызданып қалған сияқтысың? Иә, біраз ыңғайсызданып қалған бар. Бірақ та мен Альмира ханым Айбекпен сыртта былай сөйлесем ғой, мен бұл екі жұпқа менің қалай ойым түзу екенін Индира да Айбек те жақсы біледі. Мен просто енді қалай бір жағынан Айбек маған сырт жақта да айтты да, мен осы күш үшін сыртқа шығып күресем деген сияқты да, енді бір досымды жанымнан жібергім келмей сондай болып қалдым ба деймін да бір жағынан. Сол үшін может сондай пікір айтқан шығармын, бірақ та екеуіне мен бақыт тілеймін, әрқашан жандарында қызметтемін. Саған болашақта қайнамаған шай құйып беретін сияқты. Сенің көзқарасың дұрыс емес еді деп. Альмира ханым, мен айта кетсем болады ма, әрқашан мен ортаға шыққан сайын да енді жаңа айтып отыр ғой, мама да ойлайды Айбектің сезімі кішкене емес деп. Маған қызды өзі де всегда бүйтеді де, сен өмірде күшті сөйлесесің да маған, неге ортаға шыққанда мені бір мақтамайсың, неге мен осындай нелерімді айтпайсың дейді да. Мен өзім бір айтып кетейінші просто. Әрине. Қызға деген шынымен де
Индира енді әр қашанда маған андай поддержка дейді ғой. Бізге ол балаларға поддержка ол өте қатты. Әр қашанда тұрған кезде де не істеп атсын, өзінің андай қамқор өте өте қатты мен сені жақсы көремін. Анасына да көп-көп рахмет осындай сөзге рұқсат беріп жатқандарына. Шынымен де өте қатты қиын болды мен үшін де себебі мен шын махаббатым үшін күрескім келді себебі мен сені шынымен де жақсы көремін. Сен өте сондай кереметсің. Алып бұйырса осы жерде бәрін соңына дейін апарғым келеді. Айбек, бір грамм мақтаған жоқсың мен. Қашан мақтайды деп күтіп отырмын. Бір қамқорлығыңнан басқа ештеңе айтпадың. Бұл қыз негізі сіздердің махаббаттарыңызға, екеулеріңіздің махаббаттарыңызға қарсы келген дүниеге сізге қарағанда біздің Индира көбірек атсалысып, Индира көбірек күрескен сияқты. Рахмет, Индира, сізге үлкен сол үшін. Және де біздің де Айбектің сізге деген махаббаты шынайы. Мен жүргізуші ретінде Альмира екеумізде бір сөзбен айтайық. Сіздің ағаңызға, анаңызға, әкеңізге. Енді білмеймін, енді араларында ала мысық кеспесін деп тілейміз. Шын мәнінде қатты сізді жақсы көреді. Енді эмоциясын қатты білдіре алмағанда дұрыс шығар. Енді жігіт қой, қасында түштен-түштен деп жақсы көремін, жақсы көремін десе де жағымды көрінбейді. Сондықтан да сабырлы болып, Айбек, өздігіне жеттің. Бір сұрақ, ағаңыз қарсы емес па? Ағаңыз? Ағам да сол Айбектің сезіміне кішкене етіп жатыр. Өйткені мен ауырып қалдым недавно. И сонда Айбек үйге келіп бір внимание заботасы болған жоқ қой. Сол үшін ағам соған қарап кішкене нетіп кетті. Енді қайда енді Айбек? Сен ауырып қалған кезде Айбек қайда дегендей. Енді мен бәке біз ер жігіт болғаннан кейін енді өзіміздің жеке басымыздағы мәселелерді айта бермейміз ғой. Бірақ Индираның өзіне ол кезде түсіндіріп айтқан болатын. Өзінің жеке, который қыз баласын айтуға болмайтын жігіттердің бір сондай мәселелер болып қалды. Сол уақытта ағасынан шынымен де кешірім сұраймын. Енді не мәселе ол деп сұрап отыр? Өзінен де кешірім сұраймын иә. Бірақ мен барынша енді сөз бере аламын. Қызға вниманиямды, барынша махаббатымды көрсетуге, осы жерде дәлелдеуге деген сияқты. Мә, қуаныштымын сіздер үшін. Енді негізі анаңыз эфирге келіп осылай жаңалықтармен бөлісіп отыруға рұқсатын берді ғой, Индира. Берді, иә. Бастысы соны біліп алсақ, өйткені ертең тағы да бір қарсылықтар туындамас үшін. Айбек, енді барлық жауапкершілік, барлық іс сіздің мойныңызда. Қыз жыламау керек, қызды эфирге келген кезде барлық қызға тиісті әңгіменің барлығына сіз жауап беру керек боласыз. Әрине, әрине, бәрі орында. Ернар. Мына жерде бір өлең жолдары есіме түсіп отыр да. Алтындай болмас басқа тас, екі алтын бір-бірін тапса, ешқашанда тастамас дейді. Сондықтан да ұстасқан қолдарың ешқашанда ажырамасын. Өте әдемі көрініс болып отыр. Тек қана бақыт тілеймін. Сосын Айбекжан енді анасына жақсы жағынан көруіңе мен тілекшімін дегім келеді. Зухра ханым, мен негізі айта кетейінші енді. Сырт көзге маған негізі Айбек өте қатты ұнайтын ер азамат осы жерде, өйткені бір сөзді жігіт әр танысқан қызына өте сондай серьезно қарайды. Ешкіммен бір ойнап жүрмейді, ойнап сөйлеспейді. Иіна келіп отырған қыз атын ұмытып қалдым. Индира. Индира. Мен қазір Шерханға айтып отырмын ғой, қандай керемет қыз. Бой десе бой, түр десе түр, мінезі сондай қандай жайлы. Прям идеальная пара. Менің көңілімнен шығып отырған осы күнгі ең керемет жұп осы Айбек пен Индира. Рахмет. Мен де айтқым келеді негізі, ең бірінші үміткер болып келген кезде Айбектің көзінен көрінді ғой енді қызға деген кәдімгі ұшқыны шыққаны дегендей. Енді алдағы уақытта Құдай қаласа бірінші той сендерде болсын деп тілеймін. Ұзағынан болсын. Ұрыспаңдар, шынымен Индираның да жақсы жақтарын айтып тұр келіп бізге каждый раз. Ұрыспаңдар ең бастысы. Сіз жаңа шықпа дегендердің бірі сіз, көрдіңіз бе, шықпаған кезде осындай қыздан айырылып қалды. Арина не болды? Неге жылап отырсың сен? Неге жыладыңыз сіз? Өз өзіңіз ұқсамай жүр соңғы кездер. Жоқ, бәрі жақсы, Альмира ханым. Кім тиісті? Ешкім. Айтамыз. Просто эмоция ғой. Айбекті айтып отырған сөздерін эмоция просто жылаған. А так бәрі жақсы. Айбектің айтқан сөздері. Демек, сіздің естігіңіз келіп жүрген сөздерді басқа жұптың ер азаматынан естіп отқаныңыз, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен Тимур одан да мықты сөздер айтамын. Альмира ханым, мен дайынмын кетуге. Қаққа кетіп барасыз? Жоқ, Тимуржан. Жоқ, Бауыржан мырза. Бұл жерде қазір сіздің ер азаматыңыздан естімеген сөздер деген. Жоға, Тима. Шынмен де ауыр тиеді. Енді Айбектен естіп отқан сөздерімді деді, ол махаббат жайындағы сөздерді айтты ғой. Мен соны айттым. Кетуге дайынмын деген несі?
Жок, Альмира ханым, менин Тимурум одан да күчтүү сөздөр айтат. Onda biz bilek, ertengiz dal solay körerminde oylap kalmas üçin Aybek sonday oy Tima sonday jılı sözlerdi aytpay deken dep oylap kalmas üçin. Joq, aytadı. Naqtı qay sözlerge jıladınız jäne de qay sözlerge erkek. Indira kirki kirdi qoy, sol waqtta emotsiya çıqıp ketti da. Siz ol kezde jılagan joq edingiz, men bayqadım. Odan keyin barıp jıladınız eke, otırıp äңme aytotqan kezde jıladınız. Joq, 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 sol kezde jıladım. Jaqsı. Sodan beri äl jılap otırsız bu? Jılamaңız. Toqtay almay jatırım. Bizdin bağdarlamada orınsız jılawğa da jıl joq. Арина жыламашы, мен барлыгын түсүнөм, буйрса сендер тек махабатка кол жеткизесиңер, махабат жеңеди, ата-аналарыңыз көрүп жүр, барлыгы жакшы болот, буйрса мен оган сенемин, жана де сиздерде де буйрса дал осындай татты аңгыме болотуна көрөрмөн де биз де сенемиз. Бәрі жакшы болсун. Индира, келгениңизге рахмет, бир кубанканыңызга рахмет, барлыгыбыз сиз биз болуп кубандык. Жуптарыңыз ажырамасын. Керісінше ары қарай прогресстен прогресс өсе беріп, осы жерде беташар тойға жетейік дегім келеді. Иә, әрине шығарып салып кетсең болады, Айбек. Енді қымбатты көрермен жарнамадан Oralma, o bari geldik. Keşim sırayım. Jok, kület meselemiz. Bizde jarnama. Erasıl ekeniz ortağa gelinizdir. Aha. Sizlerden de jandaylara sormama. Biraz oldu. Аянна Ерасыл. Сіздер таңсықта жүрген жандардың бірісіздер. Кездесу, фото, видео бар ма? Фото, видео бар, я, Бауыржамырза, Альмира ханым. Сіздердің кездесулеріңіз қалай болып жатқан бірінші көріп алайық сосын? Я, көріп алайық. Жерде Айбек бауырыма рахмет айтам. Мобилограф менің жеке Айбек деп қоямыз. А бағанан жуып шайып атсыз ғой, иә? Иә, бағанан жуып шайып атқан тұрмын ғой енді. Негізі бізде таныстық бәрі жақсы болып жатыр. Былай сөйлесіп, білісіп, бір-бірімізді танып жатырмыз. Енді мен енді білесіздер ғой, енді сөйлеген кезде құлагердей мірдің оғындай сөйлейтінім бар жоқ. Ойпырмай. Иә. Әуде. Ал қазір енді сөз кезегін Аянаға берейін. Аяна, өзің сөйлеші, құлағымның құрышын қандыршы деп қоясын. Аха. Аяна, неге көңіл күйіңіз жоқ? Қайырлы күн баршаңызға. Қалайсыздар? Шүкір, шүкір. Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Енді құлағымның құрышын қандыршы деп жатыр. Құлағын тексермесең болды әйтеуір. Жәймен деп әңгімеңізді бастасаңыз. Жоқ, жалпы негізі кездесулер болды. Ерасыл екеуміз енді бұрынғы таныстықты қайтадан қалпына келтіріп, өз бір-бірімізді тағы да басқа жағынан танайық деп енді бастадық қой таныстықты. А сіз не үшін жыладыңыз? Енді бір нәрсе бар ішімде мазалап жатқан. Негізі ол туралы сөйлестік та, бірақ бәрібір менде мына жағымды әлі тұр сол нәрсе. Мына жақта Макош Шерханның заттары. Кешірім өтінемін. Алдыңғы жұма күннен субботаға ауған түні. Сенбі күні, аха. Иә. Сол кезде мен бұл кісіге көңіл күйім жоқ деп жазып жатқан едім. Бірақ маған ответ келмеді да, бірақ бір сағат, екі сағаттан кейін бірақ келді. Сөйтсем сол уақыт аралығында бұл кісі өзінің бұрынғы осы жақта жүріп болған қызына жазған екен прямой эфирде. Бірінші күні жүріп кеткен қызына ма? Иә. Ола ма? Ол ақпарат сізге қайдан? Ол ақпарат мен инстаграмыма келді дайректке. Ага.
әкем скриншот барлығы. Қыздың өзі жіберді ма? Сонда жазған болса қыздың өзі. Подписчиктері жіберді. Олар қайдан біледі екен? Қайда жазыпты? Тікелей эфиріне кірген екен. А, тікелей эфиріне кіріп жазған. Иә. Иә, сол ондай болған рас Альмира ханым. Ол кезінде Аха. Иә, ол кезінде мен шынымен де келетін болсақ, иә, ол кезінде мен өзім бір дұрыс жағдайда емес едім. Сол кезінде мен өзім бір ауыз жазып қойғаным бар Альмира ханым. Демек, басқа ер асыл, иә, ол? Ол ера. Иә. Ол ера. Иә, ол ера. Мен қазір отырған ер асылмын да. Ол жақта енді мен жазғанда мен оған бір артық ештеңе жазған жоқпын. Кел деген сияқты жазғаным болған екен, соны Аянаға жіберген екен, Аяна соны маған ренжіп жазған болатын. Бірақ ол нәрсені бойынша біз өзіміз сыртта сөйлескен болатынбыз Альмира ханым негізі. Сөйлесіп шешіп алдыңыз. Сөйлесіп негізі шешіп алған болатынбыз, бірақ әр сөзге келісіп қалған сайын сол нәрсені мен бетіме баса береді да. Сен өзіңнің бұрынғы қызыңды әлі ойлап жүрсің, әлі келгенін қалап жүрсің деген сияқты әңгіме айтады да маған. Ол нәрсе маған мама айтты мысалы. Иә, сіздер қалай ойлайсыздар? Аянанікі дұрыс па? Рахат екен Альмира ханым, мынау кімге? Нұрсұлтанда ер асылға жаман ер асыл болды, ері болды, жаман Нұрсұлтан болды. Сендер шаршамадыңдар ма? Көзімді ашсам Регинаның қасына билеп жатырмын. Жазсам мен жазған жоқпын, басқа ер асыл жазды. Сендер не үшін жобада отырсыңдар? Сонда сендерге болады екен да жаман ер асыл жазуға. Альмира ханым, мен негізі ойлаймын, ер асыл жобадан кету керек деп айт. Бүгін Нұрсұлтан да жоқ. Нұрсұлтан да бір ответственность кеп мына жерде отырған жоқ. Екеуі бірге шығып кету керек. Просто ауыр сөйлейін десемше, ер азаматсында негізі. Жоқ, Арина, ол нәрсені енді айта берсең былай, айта берсең көп та енді. Сенің жігітіңде отыр ғой, біраз бір екі қыз емес, 4-5 қызға жазып, жаныңда күліп отыр ғой осы жобада дейді жалпы. Енді қазір бұл маған тиісіп кетіп отыр ғой, сөзге шешен ер асыл. Неяқта сөзге шешендігін көріп отырмын бауырым, еркекшесіне келгенде. Көріп отырсың ба? Макош, дәмді ме екен? Сенен үйренетін түкте жоқ, просто маған қазір тигізбейді ғой сенің ер азаматың деп. Саған прямой тигізбейді. Енді мен қара, мен сен сияқты жаман Тимур, жаман ер асыл болып кетпеймін. Мен сол Тимур болып қалдым. Просто и содан кейін бірдеңен ұғып алу керек та. Мен сөз бердім, дұрысталдым ба, дұрыс жолға келдім. Содан кейін мынандай жағдай бауырым. Сен айтып отырсың ғой, сен де жазғансың деп. Лично на принцип кететін болсақ, мен бірінші жазбағым. Альмира ханым, мен өзім айтайын. Сіз бұл жерде нені мен жеткізіп отырмын? Мен кіммін ер асыл? Содан кейін сен кімсің бауырым? Түсіндің ба? Сен кімсің? Мен кіммін, сен кімсің? Мен Төлепберген Тимурмын бауырым. А, мен ер асыл ағаңмын, чотам. Сен маған аға бола алмайсың. Жігіттер. Үйтіп маған на принцип кетпей ақ қой, мен кіммін, сен кіммін деп. Альмира ханым, ұшықпай тұрғанда айтайыншы өзімдікін. Мен неге бұл нәрсені шығарып отырмын, неге мен айтып отырмын, потому что менде бәрібір мына жағымда күмән болады да, ал ара қатынаста бір сенім болмаса, күмән всегда болып жүрсе, ары қарай ол жұптыққа бара ма, бала ма, мен сол мәселені шешіп алғым келеді. Мен ер асылға сенгім келеді, сенемін де, бірақ сол нәрсені маған дәлелдесе деп ойлаймын, потому что каждый раз осындай нәрсе қайталана бермейтініне кім кепіл? Мен сенімді болғым келеді өзімнің таңдауыма. Аяна, қара, сен сол дүниені өзің тіленіп алдың ғой, почти осы жерде отырған кезде мен іштей сағынып жүрмін дедің. Бірақ мен ол кезде ер асылда бірдеңе болды деп ойламаймын. Просто сен абыройын түсірткісі келмеді да, иә, менде де бірдеңе бар сияқты дей салды. Енді Костенко Тимурмен салғыласып отырсың ғой, өзінің кішкентай баламен, иә, кішкентай баланың тірлігін істеп отырсың. Жоқ, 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 Айгүлік, мен салғыласып отырған жоқпын. Маған қалай сен сөйледің ба, жауап айтып отыр, қандай қалай сөйлеп отыр, мен оған солай ответ қайтардым. Жоқ, сен салғыласып отырсың ғой. Салғыласу емес, қазір кешірім сұраймын. Салғыласу емес, иә, Бауыржан мырза. Кім ер асыл бауырым, мен былай айтып көрейінші саған ше. Жалпы осы тікелей эфирде жүргеніңе сен біраз уақыт болды ғой негізі. Өзің білесің да қалай сөйлеу керек, не сөйлеу керектігін. Жалпы ұят дүние деп ойламайсыңдар ма? Жаман ер асыл, жақсы Нұрсұлтан, жаман Нұрсұлтан. Адам екі бөлінбейді ешқашан да. Сен оны біле тұра жасадың ғой сол дүниені. Еркекше мойындайықшы лучше. Мен мынандай білместік пе істеп қойдым оны, ол кезде есімді білмеймін деген дүниелер өтірік. Жалған. Мен есімді білмеймін ештеңе деп айтқан жоқпын. Мен қателік жасадым дедім, ол нәрсе мойындап отырмын дедім.
Мен ан жакта айткан жокмун. Мен жаман Ерасыл. Мен азил ретинде түшүндүргүм келди, азил ретинде жеткизгим келди. Просто Ерасыл. Сен билесиң го. Бирок аны калай түшүнөт? Эй, биздин барлыгыбызга сөз тиет. Сонун сондай кесирлерденчи. Булардын бәрі жаман боло салат, булардын бәрі жаксы боло салат. Мен үчүн именно Шерхан сага сөз тимейт, баурум. Мен жок. Кара, Ерасыл айтып жүрсөң, мама, сен азыр Аяна менен таныстык үстүндө сен сол кызга жаздың го. Значит, сенин ишиңде сол кызга деген бирдеңе бар ма? Жок, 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 иштеңе жок. Онда эмне үчүн таныстыкта кызың бар боло тура, сен бурун ko kızına yazasın. Sen özün o şakras qara sen o şakıruunun da bir sebebi bar qoy. Значит, сен yeah. Оны кездесіп жүрсің ба? Кел тікелей эфирге бірге кірейік деп шақырдың. Әр түрлі нәрселер болады ғой. Мен кел деп бір жерге шақырған жоқпын. Кел, екеміз бірге тікелей эфирге кірейік. Екеміз Аянаны шақыр. Айгөлек, сен жаңа айтып отсың ғой енді. Ерасылда ештеңе жоқ болғаннан кейін ол амалсыздан айта салған сияқты деген сияқты. Шынымен мен сол сөзді қолдаймын. Мен ойлаймын, Ерасылда ештеңе жоқ деп Аянаға деген. Себебі жанында жүргеннен кейін көрем ғой. Көз қарастарының қызығушылығы болса, ол айтатын еді, ол нәрсені шығаратын еді. Жігіт не үшін де енді қыз баласын көңіл жалауға тырыспайды? Себебі де оның ішінде ештеңе жоқ. Мүмкін бірдеңе шығып кетеді деген ой болды, бірақ әңгіменің соңына келген кезде Ерасыл өз өзіңді ешкім далдамай қой. Аяна, сіз не үшін дәл қазір бір 5 ай жүп болып, енді үйленейін деп жатқан адамның шындығын білген адам құсап отырсыз? Керісінше басыңызды тік көтеріңіз. Ол қыз айдаладағы қыз, екеуі бір сөйлесіп жүрсе бір жөн екен. Керісінше айтпайсыз ба? Айналайын, сөйлессең өзің біл. Мен өз алдыма өзімнің сенімділігім өзіме жетеді деген сияқты. Не үшін көзіңізге жас алып отырсыз? Сіздер әлі жұп емессіз, жыламаңыз. Керісінше өзіңізді биік көтеріп отырыңыз. Иә, Альмира ханым, айтып кетейінші. Мен айта салайыншы, бұл нәрсе енді алдағы уақытта қайталанбасын деп мен Ерасылдан кепілдік сұрап отырмын. Неге ол? Жоқ, қарашы, Аяна, егер сіздің жылағаныңызға, сіздің мұңайғаныңызға қарайтын Ерасыл болса, дәл бағана сіз жылап бастағанда жаныңыздан табылып, Аяна, жаныма шейін деп, керісінше қатысушыларға емес, сізге бұрылып, жаным ау, маған сенші, ары қарай бізде бәрі жақсы болсын деп айтатын Ерасыл ғой. Жоқ, қатысушылармен алып, анда мында басқа Ерасыл, мен Ерасыл деп бір түрлі әңгімелерді айтып отырсыз. Амира ханым, бұл нәрсені мен өзім де түсінбей отырмын. Бұл нәрсені мен сыртта түсіндірдім де. Мен Аянаның өзіне де айттым, мен ол қызға вообще жазған жоқпын. Ең мәселе сол болып тұр ғой. Мен тікелей эфирде бір ауыз сөз жаздым, одан кейін мен оны жеке жазған жоқпын. Тікелей эфирге біз кімдердің тікелей эфиріне кіреміз? Демек, біз оқитын, біз жазылған адамдардың тікелей эфирі бізге шығады, біз кіреміз, иә? Ол адам қызық болғаннан кейін кіреміз, немесе бір не айтады екен деп кіреміз, мысал үшін, иә? Демек, сізде бір қызығушылық сол қызға деген болған ғой. Әйтпесе қайдан кіресіз? Және де сен кел тікелей эфирге кіреміз деп жаттың ғой, айтып жаттың ғой, иә? Бәлкім ертең дәл біздің бағдарламаға тікелей эфирге келіп, ол қыздың да өзінің шындығы бар шығар. Иә, шындығы бар екен де, ертең аяулым студияға келе ме жоқ па, құрметті көрермен, бірге білетін боламыз. Ертең 14:30-да қосылайық жобасын қосыңыз, және де таныстық жалғаса ма жоқ па, барлығын ертең білетін боламыз. Күндеріңізге сәттілік.